Дүние жүзінде латын әліпбиін 4 миллиард 300 миллион адам пайдаланады. Әлем халқы бет бұрған латын қарпіне көшу әлемдік үдеріске бір табан жақындау дейді оңтүстік Қазақстан облысына ат басын бұрған республикалық ақпараттық насихат тобының мүшелері. Әуелі күнгейдің жастарымен сосын зиялы қауыммен кездескен олар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы туралы ой өрбітті. Ондағы мемлекеттік ұлттық мәселелердің шешімі туралы айтылды. Басқосуға келгендер жаңа әліпбиге қатысты да ойларын ортаға салды. Латынға оралу саяси қадам, оңды шешім әрі тарихи оқиға. Латын әліпби арқылы біз түркі халықтарына тілдік тұрғыдан жақындауға мүмкіндік аламыз. Әрі рухани кемелдене түсеміз дейді жиынға қатысушылар. Елдің бәрі латын әліпбиіне көшуді қолдап отыр. Көптеген жақсы ұсыныстар айтылды. Латын әліпбиін айтатын болсақ, бұл біздің қазіргі мемлекеттік рәміз сияқты. Дүние бойында латын әліпбиін қабылдау, бұл конституцияны қабылдаумен бірдей. Қоғам латын әліпбиіне көшеміз бе, көшпейміз бе деудің орнына латын әліпбиіне көшеміз, бірақ қай нұсқасын қабылдаймыз, қай нұсқасы халыққа жақындау деген тұрғыда пікірталас жүріп жатыр. Өз басым осындай пікірталастың тек қана Алматы, Астана емес, осындай жергілікті жерде болғанын қолдаймын, өйткені келісіп пішкен тон келте болмас дейді. Егер де өркениеттік тренд болса, латыница, онда біздің Қазақстанның бренді болу керек деп біз солай ойлаймыз.